Так, міне, келдік. Ал Қарақат, бірінші бұл есік ашық тұр ма екен? Ашық тұрған шығар, көрейік. О, ашық. Жүр, зат жасаған заттарын тауып алуымыз керек. Қақта мынау ма, қалай ойлайсың? Жоқ, ол бұлар жасамайтын шығар, үй киімдері шығар онда. О, мынаны қара. Иә, мынау біртүрлі ойыншық екен. О, мынаны жасады деп ойлаймын. Мен де солай ойлаймын. Киіп көрші, кәне. Жақсы болады, мен кие беремін. Енді мынаны алу керек. Мына екеуін аламыз. Точно осыны жасады олар, мен сенімдімін. Мен де. Ұста. Иә, жүр, кеттік, жүр. Таң атады. О, тұрайын, бүгін менде не күн ғой? Қақта менің заттарым? Так, о, болды, дайын. Мынау және мынау. Так, мен ақ киімдер, ақ киімдерім жоқ. Қалай? Ей, ладно, мен қазір оны ойлаймын деп, бірдеңке істеп аламын. Жарайды, мына киімді киіп алайын да. Иә, осымен барайын. Телефонымды алайын, маған тез тез кету керек. Или Дананы шақырып аламын осыны. Сосын тағы қандай заттар бар? Мен боянып, дұрыстап алуым керек еді негізі, себебі ана менің затым қақта? Мына жақта жоқ. О, міне, таптым. Ту, мына жердің барлығын шашып тастаппын. Тарақты алып алайын, а, кремді алып алайын, тарақты алайын, мынандай кремді алып алайын, бетіме сеуіп алайын. Фен керек емес. Духи, әдемі хош иістендіріп тұру үшін алайын. Және мынаны салып қояйын. Жап. Енді ана жерге қойып қояйын да, мынаны бүйтіп басыма таға тұрайын. Енді шамалы тарап, сөйтіп алайын. О, болдым. Так, мынауымды бір жерге, барлығын салып қоюым керек. Онда бірдеңке іздеуім керек. О, мына жерде мынандай бар екен, алдында продукт әкелген. Осыған алып салып келейін. Айтпақшы, менің тамағым бар. Ту, міне, енді мынаны салайын, мынаны да салайын. И мынаны кие салайыншы, өйткені сыймай бара жатыр. Мынаның үстіне қойып салып алайын. Потом тамақты да салып аламын. Бірінші мен тамақты көрейінші, әйтпесем жаман болып қалар. Кішкене дәмін татып көрейін. Міне тұр. Фу, мынауың ащы ғой. Так, шай, шай. Мынауың ащы. Ту, енді не істеймін мен? Не апарамын? Так, қызым, не болды? Қайырлы таң. Әже, мына менің тамағым дәмі шықпапты. Кеше дәмі көре салу керек еді. Қызым, уайымдама. Неге? Мен кеше кішкене дәмін татып көрдім. Ту, енді айтпайсыз ба? Мен соған арнайы басқа тамақ істеп қойдым. Шын ба? Шын ба, әже? Иә, міне, мына жерге салып қойған. Ту, әже, рахмет. Қандай күшті адамсыз сіз. Ой, жаным әшейін. Иә, жүр, мә, заттарын ал. Саласың ба? Білмеймін, қаяқтан алдың? Мынау продукты салған ғой. Онда анау сыймайды. Қазір Дана келеді, соған алып жіберсейші. Жарайды. Тук, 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 тук. О, келді ау деймін. Қалайсың? Жақсы. Дайындалып алыпсың ғой. Иә, иә. Барлығы дайын ба, тамақтарың? Ой, мен тамағым ащы болып кетіпті. Не дейсің? Не болды енді? Ой, әжем кеше істеп қойыпты. О, күшті. Сен ана тамақты ұсташы. Жарайды, әкел. Так, ма, ал. Иә, рахмет. Ал енді бізге мен заттарымды салып алдым, басыма тағып алдым, қолөнер дайын, мен боянып та алдым. А, молодец. Енді телефонымды ұстайын, сосын тарап жіберейін кішкене. Мен тарап жіберейінші, жаман болып тұрамын. Жақсы, сеуіп алсайшы, күшті. Жарайды, онда біз кеттік. Әже, онда біз кеттік, тез тез бара берейік. Жақсы, жақсы, бара беріңдер. Рахмет, әже.